Кымбат көрермен, тікелей эфирдегі жұмысымызды бастаймыз. Алматы студиясының алғашқы мейманы да студиямызға келіп жайғасты. Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы Дәурен Қуат Мырза бүгін бізбен бірге. Биыл Қазақ әдебиеті газетінің жарық көргеніне мерейлі 90 жыл толып отыр. Ғасырға жуық тарихы бар басылым жайында бүгінгі сұхбатымыз. Бізбен бірге болыңыздар. Амансыз ба? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді бүгінгі сұхбаттың алар орын ерекше. Біз үшін де, сіз үшін де, бүткіл бір қазақтың идеологиясын, руханиятын қалыптастырған, сол кезеңмен бүгінгі кезді байланыстырып жүрген бірегей басылымның 90 жылдығы. Өзіңіз үшін де бұл күн, бұл дата ерекше шығарған. Иә. Енді біз енді мен өзім 16-17 жасымнан бастап газетте келе жатқан адаммын. Иә. Сондықтан Қазақ әдебиет деген газетке енді екінің бірі үшін келе бермейді, қызметке алу да қиын. Бір естеліктер айтайын, мысалға Қайымнар Табиев бағамыз айтады. Енді ЦК-да істеген, жаңа Комсомолда болған, Жас Алаш газеті, Лениншіл Жас газеті. Осы Қазақ әдебиеті газетіне келу арман болды дейді. Содан кімнің Дедахмет Әшімхановтың кабинетінде отырдым, Дедахмет Шерхан Мұртаза шақырды. Сонда телефон шырета қалды. Телефонды алып, дейдіған ала салып, енді елгезек сонда адам еді. Иә, осында, осында. Келді, келді деп. Сонда қазір кіреді деп. Шақырып жатыр деп айтты. Сонда Қайымнар Табиев, мысалға, қалыптасқан, 30-дан аспаған жігіт, кәдімгідей аяғым дірілден кіреп, қорқыңқырап, емене кірдім деп сөйлейді. Кірсем, төрде шалқайып, қаһарланып, мұрты жыбырлап, Шерхан Мұртаза отырған дейді. Алдында менің апарып әке жазған дүниелерім жатыр екен дейді. Оның алдында Оралхан Бөкеевке кіріп шыққан ғой, Оралхан Бөкеев орынбасары болған. Ораған кірген кезде қарап шығып, жазуың біраз тәуір көрінеді. Дей тұрған менде бәр мәселені ана кісі шешеді деп айтты. Сөйтіп сондай қаһарлы Шерханның алдына кіріп, келесі отырысында Шерхан қабылдаған ғой. Міне қандай бұл бір ғана Қайымнар ағамыздың естелігі. Басқа да журналистердің, ақын жазушылардың бәрінің көңілін толқытқан Қазақ әдебиеті. Сондықтан мен үшін де орны ерекше. Менің осы журналистикалық жолымда Қазақ әдебиетінің 90 жылдық мерейтойын тойлау және осы 90 жылдық жасында 90-ға келген жасындағы газетті шығару бақыты бұйырған екен. Сол бір абыройлы дүние дейсіз ғой. Қымбатты көрермен, Қазақ әдебиеті газеті 1934 жылы 10 қаңтарда ең алғашқы нөмірі шыққан болатын және ең алғашқы редакторы Ғабит Мүсіреповтің өзі болған. Қазіргі тілмен айтқанда біз енді кеңесші дейміз, бір көркемдік кеңес дейміз ғой. Сол кездегі кеңесшілер ол Сәкен Сейфуллиннің өзі, Ілияс Жансүгіровтің, Бейімбет Майлиннің өзі болған, ойлаңыздаршы, қандай алып тұлғалар, қайраткерлер бас қасында жүрген. Міне қазір видеода материалдарды тамашалап отырсыздар. Енді бұл видеодан көрген бөлек, қымбатты көрермен, біздің студиямызда Дәурен ағамыз бүгін сіздерге көрсету мақсатында тарихи документ десем де толық негіз бар, ала келген екен алғашқы нөмірлерінің бірін. Мынауға қай жылға көрсетейікші? Мында 1982 жылғы екен. Мынау 1981 жылғы Қазақ әдебиеті екен. Ал енді мінекей, мынау қария, кәдімгідей қараңыздаршы қандай үлкен өзі. 1956 жылғы. Бұл кезде Сырбай ағамыз, Сырбай Мәуленов редактор болса керек міне. Ұзақ жасайтын мұра дейді, қазіргі форматы бөлу. Қазір мен көрерменге жақынырақ көрсеттім келіп тұрақ, сіздің жаныңызға отырайын. Қараңыздар, шықымбатты режиссерлар, міне 1956 жылға. 56 жылға Қазақ әдебиеті мүлкі. Тіпті біздің ата-анамыз ол жылдар дүниеге келмеген, менің кешешем мысалы. Қараңыздар, қандай керек. Аға, бұл қалай сақталған тамаша? Сақтап отырмыз ғой енді әлемлеп. Біз бұның әрбір әріпін сақтаймыз ғой, әрбір таңбасын сақтаймыз ғой. Біздің бұның мына жерде жай ғана ақпараттар тұрған жоқ. Мына жерде бәрінде тұнған тарих. Иә. Құжат дейсіз ғой бір жағынан. Иә. Партияның басшылығымен дейді. Сәбит Мұқановтың жазған мақаласы тұр. Қазақ әдебиеті бірінші рет. Смолиндағы Ленин бөлмесі дейді. Ұлылық жоспары дейді. Радионың атасы. Негізі сол заманда, қазіргі тілмен айтқанда актуальны дейміз ғой, қазіргі заманда өзекті болып отырған дүниелер
осы газетте жарияланған жаңа авторлар, жаңа ақын жазушылардың өлеңдері барлығы осы қазақ әдебиетінен көрініс тапқан ғой. Сіздерге көрініп тұр ма? Құрметті режиссерлеріміз бар. Мінекей. Осыны осы күйінде сақтай білген сізге дейінгі қызметкерлерге газеттің біз алғыс айтқымыз келеді. Қызметкерлерге рахмет етемін. Және аға герой деп қойыпты мүмкін. Жазушы және герой деп. Жас жазушылардың әңгімелері жайында. Рахманқұл Бердібаев жазыпты. Мына академик Рахманқұл Бердібаев ағам. Сол кезде жас шектер ғой мына. Ескі тыныстар деп қадимгі дейді. Ескі тыныстар. Мен ойлаймын, әдебиет бірлестігі дейді мінекей. Мен ойлаймын кейде аға сол замандағы мына қағаздың сапасы да керемет болған ау. Өйткені қазір бір чекті, бір журнал сақтайын десең, бірнеше уақыттан кейін ананың шрифттері әріптер кетіп қалады ғой. Қандай сапа деймін сол кезде. Енді менің арманым осылардың бәрін электронды нұсқасын жасап, мына қазақ әдебиетінің сайты бар. Соның архивіне салып қойсам ба деймін. Сонда мынау бәріне адамдардың бәріне кез келген уақытта сайттан ашып қарап отыруларына мүмкіндік туады. Енді мына Назерке, мына газет ешкімде жоқ қой, сен айтып отырсың, ол кезде біздің әке шешеміз де дүниеге келмеген деп. А бірақ мына қазақ әдебиетінің тарихына қызығады, жас ақын жазушылар бар, әсіресе жас әдебиетші ғалымдар бар, тіпті оқырмандардың өздері міне Максим Горький тұр. Максим Горькийдің әдебиеті туралы. Иә, солардың бәрін міне қазіргі заманда мүмкіндікті пайдаланып, қазақ әдебиетінің үлкен сайты, қазір де жасалып жатыр, бірақ сайтын үлкейтсек пе деп отырмыз. Соның ішінде осылардың бәрін кәдімгі электронды нұсқасын жасап, сонан 34-ші жылдан бері қарай мүмкіндік болса қолымызға деген дүниелердің бәрін сол сайтқа салып қойсақ деп отырмыз. 1934 дегенде ашып қалғанда 36, 37, 56 солай былай кете береді. Алдағы қолымыздағы міне қараңыздар, 1981 жылғы қазақ әдебиетінің. Бұл кезде мен бірінші класс оқып жатыр екенмін, бірінші сыныпқа барған кезде. Сіздің өзіңіз болашақ бас редактор бірінші сынып оқып жатқан кезде болған екенмін. Міне айтып тұрмын ғой, иә, тамаша. Бұл кезде Шерхан Мұртаза ағамыздың редакторлығы болса керек, Шерхан Мұртаза болса керек. Ақын жазушыларымыздың романдарынан үзінділер жарияланған, өлеңдері жарияланған, жаңа авторларды да осы қазақ әдебиетінде жариялап халыққа кеңінен таныстырған. Ең бастысы, құрметті көрермен, қазақ әдебиеті газетінің басқа басылым беттерінен ең басты ерекшелігі сол заманда, сол кезеңде билік құрған саяси партияның саясаты, билікке келген адамдардың идеологиясы көзқарасына қарамастан мойынсұнбай өзінің идеясын алып шыға алған, өзінің дегенін жасаған, енді жақсы мағынада сондай бірегей басылым болған ғой. Енді бүгінде сол қағиданы, ұстанымды жалғастыра алып отырсыздар ма? Енді маған осы кешелі бері осы сұрақ жиі қойылып жатыр. Енді 90 жылдығы болғаннан кейін әріптестерімнің тарапынан сұрақтар көп, сұхбаттарға шақырып жатыр. Қазақ әдебиеті газетінің қазақ баспасөзіндегі орны қандай, ерекшелігі қандай дейді. Жаңа өзіңнің сұрағыңнан да осыған жалғасты сияқты. Енді біздің қазақ баспасөзі, біздің қазақ газеттеріміз жалпы бәрі мына әдебиет, өнер, мәдениет тақырыбында жазуға құштар болып тұрады. Сол беттері арнайды, мысалға Егемен Қазақстаннан бастап барлық газеттердің әрқайсысында осы руханият дүниесіне арналған тақырыптар бар, айдарлар бар. Олар бірақ өздерінің форматына сай, олар басқа да әлеуметтік тақырыптарға барады. Әлеуметтік тақырыптар саясат, экономика, тағы да басқа деген сияқты. Әдебиетке, өнерге арнаса, бірақ беттерін ғана айналады. Бір бет, екі беттен артық олардың мүмкіндіктері жоқ. Ал қазақ әдебиеті газеті бұл бүткіл нөмірін арнайды. Бүткіл нөмірі, мінекей Қазақстан Республикасының әдебиет, мәдениет және өнер апталығы болғаннан кейін бұл жерде осы біздің мәдениетімізде болып жатқан жаңалықтар, өнер әлемінде болып жатқан дүниелер, әдебиетте болып жатқан нәрселердің бәрі қазақ әдебиетіне тұрақты жарияланып келеді. Мысалға айталық, кино бізде, иә, кинода бізде қандай жаңа фильмдер түсіріліп жатыр, кім қандай жақсы жаңа режиссерлардың қолтаңбасы көріне бастады, жаңа қандай актерлар шыға бастады, артистер шыға бастады, немесе сахнада қандай жаңа қойылымдар қойылып жатыр, иә, немесе мынау поэзияға, прозаға келе жатқан жас таланттар, жас талапкерлер, осылардың бәрі әлі күнге дейін қазақ әдебиеті газетінен үзбей жарық көріп келе жатыр. Мен 2018 жылы осы газетке бас редактор болып келдім. Сол кезде келген кезде өзім алдыма мынандай мақсат қойдым. Негізінде қазақ әдебиеті газетін әлеуметтік мәселелерден,
мынау кішкене саясаттан көрі осы осы өнерге арнасақ, мәдениетке арнасақ, әдебиеттің өзінің таза сондай газеті болса деп. Себебі қазір күнделікті болып жатқан оқиғаны күнделікті қазір сол болған сәтінде жазып тарататын бізде қазір сайттар бар, әлеуметтік желілер сол болып жатыр. Сондықтан сарабдал, салмақты газет қазақ әдебиеті өзінің бағыт-бағдарын таза әдебиетке, мәдениетке арнау керек деп мақсат қойдымыз, және сол мақсатымды осы өзімнің бас редактор болып келе жатқан жылдарымда толық орындадым ғой деп ойлаймын. Оқырман да қазір әбден үйренді. Одан кейін енді мен тағы да бір өзі бір ойым болды. Бұл тек қана өзіміздің Қазақстанның шектеліп қалмай, әлем мәдениетінде не болып жатыр, әлем әдебиетінде қандай жаңалықтар болып жатыр, қандай жаңа есімдер пайда болып жатыр, қандай үрдістер пайда болды әдебиетте, шетел әдебиеттерінде мысалы. Осылардың бәрін көрсеткім келді және біз ол мақсатымызға да қол жеткіздік. Және қымбатты көрермен, қазір ағамыз өзі де айтып отыр ғой, енді ақпараттың жедел тарайтын заманында әрқайсымыз барлық жаңалықты смартфоннан оқитын заманда газеттің ғұмыры қалай болады, оны оқитын жандар бар ма деген сауалды қоятынымыз бар. Ол бар деп айтқым келеді, себебі бұл бір реттік оқып ақпаратты алып ұмытып кететін дүние емес. Дұрыс айтасыз. Бұл кәдімгідей отырып ойландыратын. Сіздің әріптестеріңіздің бір студияға келгенде айтып еді, газеттің басты ерекшелігі осындай мазмұнды газеттердің, ол адам оқығаннан кейін алып ойланып оқиды, ұзақ уақыт бойы өзімен бірге жүреді. Қайта айналып келуге болады. Мысалға ойымыздан шығып кетпейді. Сіз мысалға осы газетке жазылған болсаңыз, сіз мынандай пачевка жасайсыз, тігіп қоясыз газетте, оқып отырсыз, көңіліңізден шықты, түшіндіңіз, сізге сол тақырыпқа деген сұраныс болған кезде сіз қайта айналып келіп отырасыз. Бұл кітап сияқты ғой? Иә, кітап сияқты. Енді қазақ әдебиеті жақсы кітап, мазмұнды жақсы кітап сияқты. Ой, тамаша. Осыны кәдімгідей бір ұран қылып жазып қою керек. Қазақ әдебиеті газетінің ең алғаш шыққан кезінен бастап келе жатқан өзінің бір ұраны бар. Иә, маңдайшасында жазылатын. Ол жылдар бойы өзгермейді. Белгілі бір саясат қой, иә? Иә. Ұлт мәдениетін көтеруде үлкен орын алсын. Қазақ әдебиеті ұлт мәдениетін көтеруде үлкен орын алсын. Иә, сол бұл кәдімгі сол Ғабит Мүсіреповтердің заманынан қалған ұран. Біз осы ұранға адалмыз. Осы ұранның туын ұстап көтеріп келе жатырмыз. Одан ары қарай дамыта түсуіміз керек әрине. Жаңалықтармен толықтыруымыз керек деген сияқты сол. Енді жаңа мен айттым ғой, Ғабит Мүсірепов бас редактор болды деп. Сіз бүгінгі таңда қазақ әдебиетінің нешінші бас редакторсыз? Қателеспесек 30-шы. Солай, солай болса керек, иә. Иә. Менің алдымда енді мағанға дейін мысалы Жанарбек Әшім Жан деген әріптесіміз жұмыс істеп кетті қазір. Мәжілісте депутат. Ол кісінің алдында, Жанарбектің алдында Жұмабай Шаштайұлы деген жазушы ағамыз болды. Жұмағанның алдында Ұлықбек Есеулетов болды. Жүсіпбек Қорғасбек. Солай-солай арай кете береді. Белгілі адамдардан енді Төлен Әбдіков сияқты, Оралхан Бөкеев сияқты, Шерхан Мұртаза, Әнуар Әлімжанов, Сайын Мұратбеков сияқты есім сойы елге белгілі қазақ әдебиетінен қойып тұрып орын алған адамдар ғой бәрі. Иә, әр буын қымбатты көрермен қазақ әдебиетіне өз үлесін қосты және қосып келе жатыр. Енді біз бір орында тұрмауымыз қажет. Газет те бір орында тұрмайды. Ол да дамиды, көркейеді, халықтың сұранысына қарай өзгереді. Тамаша бір дүниені жаңа ғана мен естідім өзіңіздің аузыңыздан. Қазір газеттің сайты бар, электронды нұсқасы бар, яғни газетті барып алатын мүмкіндік болмаса, сіз отырып ғаламтордан оқи бересіз. Енді тағы бір Дәурен ағаның басшылығымен, Дәурен мырзаның бір керемет дүние жасалайын деп отыр екен. Яғни қазақ әдебиеті газетінің YouTube желісінде подкаст сынды бола ма, ол әлде бір бағдарлама сынды бола ма, кәдімгі сондай бір ауқымды жұмыстарды жоспарлап отыр екенсіз. Аға, сол туралы айтайықшы. Дұрыс айтасың, мына газетке оқырманды алып келудің бір жолдары ғой. Тәсілдері әртүрлі. Сосын кейін газеттің мазмұнын ендігі қазіргі әлеуметтік желілер арқылы, жаңағы өзің айтып отырған YouTube каналдар арқылы да таратып, дамытып, иә, бір орында тұрып қалуға болмайды. Мен осы газет шығарып келе жатырмын, бұның жасы 90-ға келді. Осылай осы бағытта шығара беру керек, оқырман деген оқу керек, біз деген деп міндеттенуге болмайды қазіргі заманда. Мына заманға икемделу керек. Сол үшін жаңағы біз YouTube канал ашқымыз келіп отыр. Ол қазақ әдебиеті деп аталуы мүмкін. Басқа да тақырып қоямыз, бірақ қазақ әдебиеті деп ашылатын шығар. Неге қазақ әдебиеті газетінің YouTube-тағы өзінің орны болады, платформасы. Енді бұл жерде не? Қазір мына біздің әдеби мәдени өмірімізде қарбаласқа толып кетті. Бұрынғыдай емес қазір.
жаңалықтар көп, мысалы, мәдениет саласында, әдебиетте де, өнерде көп. Соның бәрін игеру үшін бізге сол YouTube каналымыз керек сияқты. Мысалға, біз ол жерде мына қазақ әдебиетіне сыймай қалған сұхбаттар жасауымыз мүмкін. Қазақ әдебиетіне шыққан жақсы, ең жақсы материалды талқылауымыз мүмкін отырып алып. Қандай болғанда да оқырманға жетсін. Көрерменмен бір кері байланыс. Кері байланыс жасауымыз керек. Оны тіпті кәдімгі мына қазіргі жас балалар бар ғой, мына мектеп оқушыларымыз. Соларға да жеткізетін мүмкіндіктер жасауымыз керек. Оларды да қызықтыруымыз керек. Біз отырып алып, қазіргі балалар кітап оқымайды, қазіргі балалар TikTok-тың соңында кетті, сондай-сондай деп қарап отыруға болмайды. Біз оларға онда мүмкін беріп қойсақ, егер мысалы жас ұрпақты өзімізден алсақ, ұстатын болсақ, олар басқа мәдениеттің ықпалында кетіп қалады. Сол үшін біз де осы заманға икемделуіміз керек. Енді бір 10 жылдан кейін бәлкім Қазақ әдебиеті газетінің YouTube-тағы жаңағы орны соның 10 жылдығы болды деп атап отыруымыз да мүмкін. Енді бір 10 жылдан кейін бұйырса, ширек ғасыр 100 жылдығын тойлайсыздар ғой. 100 жылдығын тойлаймын деймін. Жалпы 10 жылдық деп қалдық қой, 10 жылда қалай елестетесіз? Газеттің тағдырын жоспарлап, армандап көрейік шаға. Қазір енді заман, уақыт тез боп кетті ғой. Тез айналып жатыр. Сондықтан ертең не болатындығын айту қиындау. Бірақ қазақ әдебиеті қалай болғанда да өзінің мазмұнын жоғалтпай осы заманға икемделген сондай бір жаңа деңгейге шығады деп ойлаймын. Мынандай да әңгімелер бар енді. Бәлкім қағаз нұсқалар тоқтайтын шығар газеттердің деген. Газеттер тоқтайды, газет журналдар тоқтайды, олардың бәрі электронды нұсқаға көшетін шығар деген. Жоқ, олай болмайды. Бұл бәрібір қалады. Неге дегенде газет өмір сүргелі газетке қарсы осындай пікірлер көбейген. Мысалға телевидение шыққан кезде газет бітті деген, газет енді шықпайды ғой. Радио болған кезде де газеттің рөлі енді аяқталды, миссиясы аяқталды деген. Бірақ газет осы жаңа радио мен телевидениемен жарыса отырып өзінің мүмкіндіктерін ашып келеді. Сол сияқты әлеуметтік желіде жаңағы тіпті YouTube-тан да басқа бір платформалар пайда болуы мүмкін. Солардың бәріне ілесетін газет болады деп ойлаймын. Иә, бізде қазақ әдебиетінің өткенін көрдік, оқыдық. Енді болашағына да сенеміз аға, сіздердің қолдарыңызда. Жалпы қазақ әдебиетіне өздерінің өлеңдерін, ақын жазушыларды айтатын болсақ, шығармаларын жариялағысы келетін бүгінгі таңда әсіресе үлкен кісілер түсінікті ғой, енді жастар бар ма? Жас авторлар, есімдер. Жақсы дұрыс сұрақ. Иә. Осы қазақ әдебиеті газетіне келген бетте бір айдың көлемінде мен Жас тұлпар деген қосымша шығардым. Бұл Жас тұлпар деген қосымша тек қана жастардың шығармашылығынан алады. Бұл жерде жас ақын жазушылар ғана емес, жас әдебиетшілер, жас тарихшылар, жас археологтар, этнографтар, осылардың бәрін мен Жас тұлпар деген қосымшаға жинақтай алдым. Олар басында мынандай да сұрақтар болыпты. Қазақ әдебиеті газеті біздің шығармаларымыз жариялай ма? Ол үлкендерге арналған газет қой деп. Иә. Неге жарияламаймыз? Бұл жерден мысалға мына жерден жаңағы ақтарып көрсетуге болады. Көрсетейік аға. Иә. Мысалға мына жерде Тынымбай Нұрмағамбетов ағамыздың жарайды енді тарақтап кетті деген сұрақ. Тынымбай Нұрмағамбетов ағамыздың мінекей Бөрібайдың тымағын ит алып қашқан қыз деген атақты әңгімесі мынау. Қазір осы қазіргі тілмен айтқанда хит дейміз ғой. Иә, трендте жүрген басал кезде. Сонда қараңыздар мына Тынымбай Нұрмағамбетов ағамыз жап жас мен. Иә, осы сияқты болашақ Тынымбайларды мен Жас тұлпарға жинай шақыра алдым ғой, сол топтастыра алдым. Жас тұлпар деген қазақ әдебиеті газетінің ішіндегі қосымша, жастарға арналған, жастардың шығармашылығына арналған қосымша. Ол да кәдімгідей ай сайын тұрақты шығып келе жатыр. Қазір мысалға белгілі болып кеткен жас жігіттер, жас ақын жазушылардың бәрі сол осы біздің Жас тұлпарда шығармалары жарияланды. Кеше маған Абай Аймағамбетов деген жап жас жігіт келіп кетті, роман жазған мінекей. Осы балалардың алғашқы тырнақалды шығармаларының бәрі осы біздің қазақ әдебиетінің жаңа Жас тұлпар қосымшасында шықты. Қазір жастардың да сүйікті газетіне айналды шын айтқан кезде. Олардың бәрі сол қазақ әдебиетінен жаңағы Жас тұлпарда шыққан шығармаларын оқу көргісі келеді. Немесе жаңағы өзінің досының шыққан өлеңін талқылағысы келеді, әңгімелерін айтқысы келеді. Мен жаңағы жас әдебиет сыншыларын да осы Жас тұлпарға шақырдым. Олардың бәрі қазір қазақ әдебиетінің тұрақты авторларына айналды. Қандай тамаша. Енді қымбатты көрермен, міне бүгін біз 2024 жылы сонау 81 жылға, 56 жылға газеттің басылымдарын ұстап тарих деп тамсанып отырмыз ғой. Кейін 40-50 жылдан кейін де келесі ұрпақ мына бүгінгі таңдағы мына газеттердің беттерін, осы нөмірлерді
тарих деп, тарихи құжат деп қарайтыны анық. Сондықтан интернет, ғаламтор дамыды, жаңағы түрлі енді телевидение бар, YouTube бар деп біз газетті ешқашан жоққа шығара алмаймыз. Ол мәңгі, ол құжат, сенімді ақпарат көзі. Аға, рахмет сізге. Бүгін уақытыңызды бөліп, ұлттық арнаға, қара шаңыраққа келіп сұхбат бергеніңіз үшін газетіңіз де ғұмырлы болсын, өзіңізге де шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Бір ауыз көрерменге тілегіңіз болса, сонымен сұхбатымызды қорытындылаймыз. Қазақ әдебиеті газеті халқымен бірге жасап келе жатыр. Сіздермен бірге ары қарай өзінің ғұмырын жалғастырып, сіздердің жандарыңыздан табылса екен деген тілегім бар. Қымбатты көрермен, Таңшолпан тікелей эфирде ары қарай жалғасады. Біздің арнамен бірге болыңыздар.